Тагы да кайырлы кеш, Мустан бабалар. Бүгүн мына жакта агаларыбыздан багана K8 көлүгү унады, бирден алайын деп жатırбыз. Агаларыбыз азыр мына жакта турган көлдөр көрсөтүп жатır. Энди мен айтып жатırмын да, биздин Казакстанга энди 3 жылдык көлдө киретин болгондон, соңго жылы чыккан көлдөр көрсөтүңүз дебим. Осы жинесиз G80 көлүгү көрсөтүп жатır. Бул эң керемет көлдөрдүн бири. Ягъни бул Mercedes S-класс, Audi A7 жана Audi A8, одан кийинки BMW 7, Volkswagen бизнес класс кандай көлүк бар? Жалпы нагыз бизнес класс көлүктөр менен тең келеди. Бунун кассасын өлчөдүк, иштери боелмаган жана килдин караңыздар, сапасы өтө керемет. Килде автозавод, алдыга артка жылытуу, фара жагуу, алдыңгы жарык шамдарын жактык. Күндүзгө жагып жүрүп чамдарын караңыздарчы, керемет. Мындай дизайн эч кандай көлүккө окшонбаган жана Genesis компаниясынын Bentley компания көтөрүп жатır. Бул компанияны негизи бул баста Hyundai компаниянын ичинде болгон. Энди кастерде жалпы Mercedes, Audi, BMW, Mercedes-ке окшос, ягъни соло менен теңесетин көлүктөрдү жасап чыгарылады. Мынакей, алдында Destroy'дун 360 градус камера, Genesis жазуу. Үлкен дискісі 20-шы размер болса керек, я 20-шы размер, 245-40 20-шы размер. Дизайнды қараңыздар, бұл енді поворотник жаққан кездегісі көліктің әдемі жағын қараңыздар. Және бұда құрастырылған касс бөлшектері өте сапалы. Мінекі сары түске боялады, және мына жақтарда сары түске боялады. Бұл белый джимш, арт жақтарын қараңыздар. Дизайн басқаша, кәдімгідей. Мына қараңыздар, не деген керемет дизайн. Және бұл 4 V-да 2.5 турбо бензин, 8 сатылы 304 аттың күші бар. Яғни бұларда twin turbo деп мотор айтылады. Біз көшеде сенсорный. Қараңыздар, не деген керемет дизайнымыз. Ағаш, мінекен қоңыр, көк ағаш қоңырға боялған керемет дизайн. Мінекен узорларын қараңыздар. Мәссаған, сапа деген керемет жағыр. Бұл көлікті Қазақстандағы санаулы адамдар ғана мінген. Қарстердің, Қазақстанда қарстер, мәссаған, даланың шумы мүлдемесін бейді. Керемет. Қараңыздаршы, басқаша. Және бұл жақтағы бір артықшылық нәрсені көрсетейін. Мұны екраныңа қарап тұрсаңыздар, кәдімгідей мынау тұрған монитор, яғни 3D болып кетеді. 3D болды деген қалай сөз, яғни мынау негізі дисплей, бірақ осы мониторға қарасаңыздар, мына екі лазер арқылы көзіңізді 3D қылады. Яғни мына жақта кейбір машиналар беріп тұрады, мына спидометр ар жақта деген сияқты нәрсені жасақ болған. Яғни 3D болу үшін очки киюдің қажеті жоқ. Және алды жағында жарық шамы, үлкен дисплей, қараңыздар не деген. Мына жақта екі зоналық климат контроль, үлкен климатқа арналған үлкен монитор, орындық жылытқышы, салқындатқышы, кәдімгідей сенсорда жұмыс жасайды және өте керемет вибрациясы бар. Және ағаштың дизайнын қараңыздар. Және телефонды зарядтайтын орын, USB зарядка және мынау мажақтардың барлығы сенсорный. Мінекей осы сенсор жасап отыр. Және мынау алюмин, ауыр екенін көрініп тұр. Және скорость алатын жері кәдімгі K8 карнивал көліктерін еске алады. Және 360 градус камераны мына жақтан қосып қойдық қазір. Мінекей қараңыздар, сапа деген керемет. Мінекей айналасын бәрін көруге болады. Және мына жақта дауыс шығаратындардың барлықтары алюмин болғандықтан қатты, нағыз. Мінекей ағаш, таза, керемет режим, драйв бар екен. Эко, кастом, яғни өзіңіз қалағаныңыз ішін өзгертесіз және комфорт, спорт, эко. Жалпы осы үшеуі маңызды негізі. Бұларда лексикон аудио акустикасы болды, дауыс өте тұнық шығады және жоғары жақ алькантара, әрі панорамасы бар. Және жарық шамдарынан да сенсорный екен. Және қараңыз, жарық шам қалай керемет болған. Артында мына жақта шторкасы бар. Видео регистратор, панорама, сол кнопка кареның ішінде ғана. Және жарық шамдар көзге ұрмайды, өте керемет. Тіпті арт жағын көріңіздер ғой.
Бұл көлікке шынырек мен бұл көлікте отырып анасында қоямыз, бірақ әр бір отырған сайын жаңадан көлікті көрген сияқты әсер аласың. Өте керемет. Жарық шамдары, қоңыр соңы боялған көк, жалпы өте-өте керемет. Мен жалпы өзіме алғаса көлік таңдайтын болсам, осы көлікті айдап көргім келеді. Мінекі жарық шамдары мына жақтарда да. Панорамасы екі жақтан бірдей ашылады. Арт жағында үшінші зоналық климат контроль. Ұлғайтатын, скорость ұлғайтатын, азайтатын. Мінекі аяққа стакан салғышы және мультимедиа управлять ететін кәдімгі алюминий. Өте керемет. Жақсы, жақсы. Мінекі ар жағында акустикасы, мінекі мына микрофоны, яғни ассистентке жауап беретін. Жалпы өте өте нағыз бизнес класс көлік. Негізі салон осындай әртүрлі түстерге боялғаны өте керемет. Ұнайды. Көліктің қымбат екені көрсетеді. Және өзіңіз көргіңізге әрдайым сағына-сағына мінгіңіз келіп тұрғанды. Мінгіңіз келіп тұрады. Мына жақтарының өздері кәдімгідей алюмин. Жақсы, өте керемет. Ұнады. Енді бағасын барлықтарын сіздерге қызық, іштері боялмаған. Бағасын барлық айтамыз. Пробег 20 мың километрін айналасы. Өте жақсы.